үйінде бар ғой, домофон бар екен. Есіктері күшті ғой. Сосын айнасы да бар. А, өзгеріп па өзі? Кім? Ой, дулатты айтам. Баяда мен келін боп түскен кезде қап қара шиді, шашы дода-дода біреу еді ғой. Жоға, ондай емес. Ана үстіне киіп алған костюмі бар ғой, тура бар ғой, өзіне құйып қойғандай ғой. Киімінде бір қыртыс жоқ қой. Айбай, ана туфлиін айтсаңшы. Туфли деген жалтыр тура бір тілмен жалап алғандай. Сепкен әтірі деген, ой, иісі деген. Сосын бүйтіп қараған бар ғой, бүйтіп. Әй, не болды? Сонша аузыңның суы құрып. Қайдағы су? Ол деген нағыз алаяқ емес па? Алаяқ екен алаяқ қой, бірақ сенің мынау мақтауыңа қарап, алаяқтың өзі еркек екенін ұмытпау керек екен деп ойлап қалдым. Қойшы, бір неге өстейсің? Бір адам сияқты бір ақыл сұрайын десем, қаланың адам ғой деп. Бопты, мақыл, не сұрайын деп ең, айтшы. Қойшы, айтпаймын. Е, айтшы. Ана, келесі кездесуге бір дұрыс киім дайындап қою керек сияқты. Өйткені бар ғой, ол үшін киім өте маңызды сияқты. Оның қарағаны бар ғой, бүйтіп, бүйтіп бастан. Қойш, осы сөзің көбейте бермей. Бірден осыдан бастамайсың ба, жүр үйге. Саған киім керек. Жүр, жүр, жүр.